Армысыздар, өтіп бар жатқан апта, әдеттегідей әлемдегі саяси экономикалық ахуалға айтарлықтай ықпал еткен оқиғаларға толы болды. Солардың ішінде ең маңызды дегендеріне бізде тоқталып өтуді жөн көрдік. Эфирде әлем тынысы, студияда Тимир Әзесенбеков. Алда көретіндеріңіз. Грузия үкімет мен президенттің текетіресі, халық қарсыласушы тараптың қайсысын қолдады. Сыйлықтан туындаған билік дағдарысы, бүгінгі президент бұрынғыларының кебін кие ме? Франция үкіметі отставкаға кетті, президент Макронға да тықыр таянды ма? Сириядағы соғыс, жағдайдың ушығуына кім кінәлі? Осы және өзге де жаңалықтар туралы толығырақ баяндаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Мұнай бағасының мың құбылуы, валюталардың теңселуі, билік дағдарысы, саяси экономикалық тербелістер әлем елдерінің тыныс тіршілігіне өзгерістер енгізді. Доллардың 500 теңгелік межесін үреймен күтіп едік, енді 600 теңгенің аулы да алыс емес сияқты. Бірақ бұның бәрі жай ғана сан, алаңдаудың қажеті жоқ деген қайсыбір шенеуніктің сөзі көңілді көншіте қоймады. Доллардан бас тартайық, сауда серіктестерімен есеп айырысудың тың әдісін енгізейік деген үндеулер ұсыныстан арыға бармады. Мұндай әңгіме бірнеше жыл бұрын тек көршілер арасында ғана болса, енді әлемдік масштабта айтыла бастады. БРИКС-тің жоспары ақшыға ұнамады. Жаңадан сайланған президент Трамп, жоспарларыңды жүзеге асырсаңдар, санкцияға ілігесіңдер деп жұдырығын түйді. Ал грузиндер БРИКС-ке мүше емес, оған қабылдануға ниет те танытқан жоқ. Дегенмен ақыш олардан теріс айналды. Еуропа санкцияларымен құрсап тастамақ. Бұл көтерілістерді басып жаншудың салдары. Грузиндердің дүрлігуіне биліктің еуропалық одаққа кіруден уақытша бас тартуы себеп болды. Демонстраттар Ресейге қосылуға қарсымыз деп ұрандатуда. Грузия президенті де халқымен бірге парламентке қарсы шығып, наразы топтың қатарына келіп қосылды. Ал ел үкіметі оппозициямен ешқандай келісім болмайды деп әзірге қасарысып отыр. Грузия көшелері халық пен полицияның текетірес алаңына айналды. Арнайы күштер жиналғандарды суық сумен қуып, бағынбағандарды резенке оқпен атқылауға көшті. Грузиялық ақпарат құралдары күштік құрылымдардың кесірінен жараланған журналистермен басы жарылып, комаға түскен адамдар туралы жарыса жазуда. Біз Ресейдің құрамында болғымыз келмейді. Грузия даму мен тұрақтылықтың бөлігі болуы тиіс. Мен диктатураға, бізді еуропалық болашағымыздан алшақтататындарға қарсымын. Грузияны кері тартқан үкімет наразылығымды білдіру үшін көтеріліске шықтым. Біз мақсатымызға жетпейінше тарамаймыз. Осы аптада Ақ үй ресми Тбилисимен стратегиялық қарым-қатынасын үзді. Оған Грузия билігінің наразылықтар кезінде халыққа қарсы күш қолдануы себеп. Билік көтерілісшілерді Грузияны Украинадағы майданға айналдырмақ деп кінәлады. Премьердің бұл ойын Ресей қауіпсіздік кеңесі төрағасының орынбасары қостай кетті. Дмитрий Медведев желіде Грузия Украинаның ізімен келеді. Президентті есінен ауысқан деп жазды. Грузиядан реформаларды емес, біздің қадір қасиетімізден бас тартатын қадамдарды талап етіп отыр. Сондықтан Еуропалық одаққа қосылу туралы келіссөздерді 2028 жылдың соңына дейін күн тәртібінен алып тастауды шештік. Сондай-ақ 2028 жылдың соңына дейін Еуропалық одақтың кез келген бюджеттік субсидиясынан бас тартамыз. 2030 жылы Грузия Еуропалық одаққа кіру туралы келіссөздердің басталуына экономикалық тұрғыдан дайын болады. Президенттік мерзімінің аяқталуына санаулы күндер қалған Грузия басшысы да үкіметке қарсы шыққан көтерілісшілердің қатарынан табылды. Ол жаңа парламент заңсыз және оның келесі президентті таңдауға құқығы жоқ деп есептейді. Сондықтан 14 желтоқсанда елде өтуі тиіс сайлауға қарамастан Зурабишвили тақтан кетпейтінін мәлімдеді. Мен сіздерді мақтан тұтамын. Қазір халық арасында ең маңызды мәселе бойынша ұлттық келісімге қол жеткізілді. Грузияның тәуелсіздігін ешкім тартып ала алмайды. Грузияны Ресейге қайтарып, оның еуропалық болашағынан айыруға ешкімнің құқығы жоқ. Елде заңды парламент жоқ кезде депутаттар жаңа президентті сайлай алмайды. Яғни инаугурация мүмкін емес. Менің мандатым заңды түрде сайланған парламент құрылғанша сақталады. Мен соңына дейін сіздермен бірге боламын. Даудың басы парламент сайлауында грузин арманы партиясының 54% дауыс жинауынан басталды. Өйткені бұл саяси бірлестікті ресейшіл деп санайтындар көп. Украина соғысы басталғанда Грузия бейтарап позиция ұстанған. Бірақ соңғы уақытта Грузия арманы
заманның Мәскеумен достығы нығая түсті. Ал батыс соғысқа итермелейді деген риторика көбейді. Сондықтан оппозиция сайлау нәтижесін мойындамады. Еуропа соған қатысты тергеу жүргізуді талап етті. Ал халық еуропалық одақтың бақылауымен парламент сайлауының қайта өткізілгенін қалайды. Біз сайлауға қатыстық, бірақ сайлаудың нәтижелерін бұрмалап жіберді. Бұл өтіріктен құралған заңсыздыққа толы саяси науқан болды. Біздің наразылығымыздың басты мақсаты парламент сайлауын қайтадан өткізу. Бұл сайлаудың нәтижелерін қабылдауға болмайды. Өйтпесе, Грузияның болашағы не боларын білмеймін. Оппозициямен алысқан үкімет, халық мойындамаған парламент, отставқа кеткісі келмейтін президент. Грузиядағы қазіргі саяси жағдай осы. Ал президенттік сайлауға дейін небәрі бір апта қалды. Сондықтан елдегі саяси дағдарыстың не боларын келер апта көрсетеді. Украинадағы майданда еуроодақпен жақындасуды тоқтатудан басталған еді. Бірақ Грузиядан ерекшелігі президент пен үкімет бір жақта, жоғарғы рада оларға оппозицияда болды. Оның немен аяқталғаны белгілі. Президент Янукович Киевті тастап қашты, жаңа президент сайлауында миллиардер Петр Порошенко жеңіске жетті. Содан бері 10 жыл өтсе де Украина әлі де Еуроодақ мүшесі емес. Соғыстың басталғанына 3 жылдан асты. Бабаларымыздың біреу досың болса айбалтаңды жаныңда ұста деген сөзі украиндарға да грузиндерге де қатысты айтылса керек. Ал дәл қазір тағы бір елде президенттің тағдыры шешіліп жатыр. Әрине, келесі әңгіме Оңтүстік Корея туралы. Бүгін депутаттар президентке импичмент жариялауға қатысты дауыс береді. Олардың басым бөлігі Юн Сок Йол биліктен кетсін десе, екі айдың ішінде жаңа президенттік сайлау өтеді. Оған дейін оның өкілеттігін премьер-министр атқарады. Бұл елде әскери жағдай жариялаудың салдары. Оған не себеп болды, қызметінен тайдырылса президенттің тағдыры не болмақ? Осы сұрақтардың жауабын Маржан Жұмабайдан білейік. Қайырлы күн, Маржан. Сәлеметсіз, Тимирез. Депутаттар президенттің мерзімінен бұрын өкілеттігін тоқтатуын қолдап дауыс берсе де бәрібір соңғы нүктені конституциялық сот қояды емес пе? Иә, дұрыс айтасыз. Осыған дейін депутаттар импичмент жариялаған Кореяның, қателеспесем, 9-шы президентін конституциялық сот ақтап алған екен. Бұл жолы қалай боларын уақыт көрсетеді. Иә, мұндай жағдай Оңтүстік Корея үшін таңсық емес, оны бәріміз білеміз. Оған әлем жұртшылығы да үйренген, бірақ билік ауысқаннан кейін елде ахуал қандай болады, сол алаңдатады. Мәселе сонда болып тұр. Себебі Кореяда заңды, заңсыз жұмыс істейтін мыңдаған отандасымыз бар. Олардың тағдыры не болмақ? Қазір кесіп айту қиын, шыны керек. Саясаттанушылар да демократиялық партия билікке келсе, мигранттарға әлеуметтік қолдау шаралары жасайды деседі. Бірақ қоғамдық қысым артса, керісінше жаппай елден шығару басталуда мүмкін. Сондықтан толығырақ алдағы минуттарда айтып беремін. Жақсы, құлағымыз сенде, тыңдайық. Оңтүстік Корея президенттік басқарудағы мемлекет, алайда заң шығаруда парламенттің сөзі өтімдірек. Осы дүйсенбі ел үкіметінің келер жылғы бюджетті бекітетін соңғы күн еді. Бірақ депутаттар президент әкімшілігінен бастап полицияға дейін біраз шығынды қысқартып тастады. Атап айтқанда 4,1 триллион вон. Ол біздің валютамен 149 миллиард теңге. Бұл билік партиясына жақпағаны анық. Оңтүстік Кореяның заңына сай мұндайда президенттің парламентке қарсы күші жоқ. Міне, осы қаржыны бөлісе алмау әскери жағдайдың жариялануына алып келді. Мен солтүстіктің мүддесін қолдайтын коммунистік күштерді жойып, еркін конституциялық тәртіпті қорғау үшін әскери жағдай жариялаймын. Соғыс режимінің арқасында Кореяны ұлттық күйреуден құтқарамын. Елді қиратқандарды, мемлекетке қарсы күштерді міндетті түрде жоямын. Соңғы үкімет жиында Юн Сок Йолге импичмент жариялануы мүмкін деген әңгімелер айтылған. Ал әскери жағдай президенттің қолына абсолютті билікті береді. Соғыс режимі кезінде барлық саяси қызметке тыйым салынады. Тіпті бейбіт митингтерде өткізуге болмайды. Ал бақ қатаң бақылауға алынады. Заңды бұзғандар сотсыз бірден қамалады. Сеулге кірген армия мұндай өкілетті пайдаланып үлгермеді, бірақ әскерилер бірден парламентті қоршап алды. Депутат
депутаттар ұлттық ассамблея ғимаратына ағылды. Ал оппозиция лидерлері жан-жақтан халықты көтеріліске шақырды. Бірер сағатта ассамблея алдында мыңдаған адам жиналды. Әскери жағдайға қарсы дауыс беруге келген шенеуніктер дуалдан секіріп ғимаратқа терезе арқылы кіруге мәжбүр болды. Сөйтіп 190 депутат жиналды. Оның барлығы режимге қарсы дауыс берді. Ұлттық ассамблеяның шешіміне сәйкес президент әскери жағдайды дереу алып тастауы керек. Біз халықпен бірге Кореяның демократиясын қорғаймыз. Бұған сенімді болыңыздар. Депутаттар әскерден жылдан болып шықты. Себебі армия парламент ғимаратын басып алуы тиіс болған. Дауыс беруден соң күшті құрылымдар шегінді. Ал президент заң жүзінде жарлықтың күшін жоюға міндетті болды. Осылайша оңтүстік Кореядағы әскери жағдай небәрі 6 сағатқа созылды. Бірақ жұрттың наразылығы өрши түсті. Көшедегі халық президенттің биліктен кетуін талап етті. Юн Сокюльдің әскери режим енгізу демократияға қайшы. Мен митингке демократиялық қоғамды қалпына келтіру үшін шықтым. Әскери қылмыскер Юнді отставкаға жіберу керек. Соғыс жағдайын жариялап, бүртінде алып тастауы биліктің бұл мәселеге тым жеңіл қарайтынын көрсетті. Мен Юн Сокюльді биліктен қууға өз үлесімді қосуым керек. Иә, Сеулде митингтер жиі болып тұрады. Туындаған кез келген мәселе бойынша жұрт алаңға жинала салады. Осындайда қарапайым халықтың тыныс тіршілігі қалай өзгереді? Түрлі ақпарат бойынша Кореяда қазір 30 мыңнан астам отандасымыз бар деседі. Сыртқы істер министрлігі Кореядағы қазақстандықтарды эвакуациялайтында ешқандай қауіп жоқ дейді, ал Қазақстан елшілігі отандастарымызды көпшілік іс-шаралардан аулақ болуға шақырды. Өте қорқынышты болды, әрине төбен самолеттар ұшып, танкілер болып, военный адамдардың барлығы шығып, көтеріліске шыққан кезде әрине қорқыныш болды. Самый басым қорқыныш ол өз кәрістердің өздерінде болды. Бір риза болатын жерім, халық қаншалықты көтерілсе де бұл жақта бір ешқандай халықты қамап, ұрып, талап, атып тастау деген жоқ. Бәрін халықтың ойымен бөліседі, халықтың ойын тыңдайды және халықтың ойы бойынша уже шешімдер қабылданатын мысалға. Кешегі қаншама адам көтерілгенмен де бір адам шығыны бар, осындай полицейский адамдар ұрып тастады, осындай бүйткен түскен деген нәрсе жоқ та, сол жағдай заламын. Сеул көшелеріне әскер шығарған қорғаныс министрі орынтағын босатты. Президент әкімшілігі түгел отставкаға кетті. Ал Юнның басты қарсыласы 2022 жылғы президенттік сайлауда одан 1% жеңілген либерал Ли Дже Мён президенттің әрекетін мемлекетке опасыздық жасау деп атады. Юн болмашы пайда үшін үлкен зиян келтіруден тартынбайды. Ол халықтың өмірін қатерге тігіп, бұл сәтсіздіктен кейін қателіктерін түзеп, қайтадан әскери жағдай енгізуі мүмкін. Оның әрекеттері солтүстік Кореяны арандатып, әскери демаркациялық сызықтың маңында хаос тудырып, ақыр соңында қарулы қақтығысқа әкелуі мүмкін. Юн Сокюльдің билігін әлсіреткен саяси дағдарыс көктемдегі парламент сайлауында басталған. Президенттің халық күші партиясы ойсырата жеңіліп, ұлттық ассамблеядағы 300 мандаттың 192-сі оппозицияға бұйырған. Мұндай жеңіліске ел ішінде прокурорлық диктатура деп аталып кеткен, бұған дейін бас прокурор болған Юнның саясатынан бөлек әйелінің қымбат сөмкесі де әсер еткен. Саяси науқанның дәл алдында оңтүстік Кореяның бірінші ханымы 1 миллион теңгеден асатын Диор сөмкесі кесін сыйлық қалғаны жария болды. Оңтүстік Кореяның бірінші ханымы сыйлық ретінде алған Диор сөмкесі саяси дағдарыстың алды болғандай, сөмке құны 1800 фунт стерлинг. Мемлекеттік қызметші мұндай қымбат сый алса, ол пара болып есептеледі. Алайда кореялық бақтың арыздарына қарамастан, прокуратура Ким Гон Хиді кінәсі деп танытты. Салдарынан президентке наразылық артып, парламент сайлауында жақтастары азайып кетті. Енді сол парламенттегі депутаттар Юннің тағдырын шешеді. Санаулы партияластар мен Юнның бастамалары парламентте қолдау таппады. Керісінше, депутаттар үкіметтегі шенеуніктерге импичмент жариялау туралы 22 мәрте бастама көтерген. Ал қазақстандықтар оңтүстік Корея президентін осы жаздағы елімізге мемлекеттік сапарынан ғана біледі. Ол қандай саясаткер? Корен Таймс мақаласына назар аударсақ.
Юн Секел оңтүстік Кореяның ең танымал емес президенттерінің бірі. Ол билікке келгенде халықаралық қауымдастықта демократия дами түседі деген үміт болды. Бірақ Юннің қатал саясаты Корея демократиясын бір қадам артқа жіберді. Оппозиция бірінші ханымды жемқорлыққа қатысы бар деп айыптады. Ал Юн Секел сынды жалған ақпарат деп қабылдап, сотқа жала жабу туралы ең көп арыз түсірген президент атанды. Әлемдік сөз бостандығы рейтингінде оңтүстік Корея 47-ші орыннан 62-ге дейін түсіп кетті. Оппозицияның шағымынан кейін Юн Сокюлге мемлекеттік бүлік ұйымдастырмақ болды деген айып тағылып тергеу басталды. Бұл баптан президентті қол сұқпаушылық туралы мәртебесі де құтқара алмайды. Мұндай қылмыс үшін өлім жазасы да қарастырылған. Жалпы Корея бөлінгелі оңтүстікті 13 президент басқарған. Соның тек үшеуі ғана абыроймен кеткен. Елдің бірінші президенті революциядан кейін биліктен қуылған. Екіншісі шеттетілген. Ал үшінші президент Пак Чон Хиді барлау басқармасының директоры атып өлтірген. Бұл біздіңше ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасы. Кореяның 81-87 жылдардағы президенті Чон Дун Хван жемқорлық үшін өлім жазасына кесілген. Кейінірек рақымшылыққа іліккен. Пара алды деп айыпталған Но Мун Хён өз-өзіне қол жұмсаған. Тағы үш президент осы баппен сотталған. Соңғысының ісін прокурор болып тұрғанда қазіргі президент тергеген. Саясаттанушылар оңтүстік Кореяда президенттің шақ келмеуі ішкі бөлініспен байланыстырып отыр. Оңтүстік Кореяның өзінің ішкі саясатын түсіну керек. Ішкі саясаты өте сондай фракцияланған, бөлінген дейміз. Мына консервативтік партияда демократиялық партияның бір өзінше іштерінде сондай бірнеше фракциялары бар. Оларда да нақты консервативтік партияның ішінде өзінің солшылдары да бар, прогрессистер де бар, консерваторлар да бар, демократиялық партияда да сондай. Сонымен бұл оңтүстік Кореяның өзінің сондай спецификасы. Қоғам өте сыншыл, партиялар бір-бірімен текетіресте, демократиялық пен консервативтік. Соның барлығы мына тұрақсыздық жағдайға әсер етеді деп ойлаймын, президенттердің ауысуы, импичментке түсуі. Оңтүстік Корея әскери диктатура мен авторитарлық басқарудан өткен ел. Қазіргі демократияға қан төгіс пен жаппай митингтерден кейін 1987 жылы ғана келген. Сондықтан халық талапшыл. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңдар қатаң. Корея Қазақстанның ең басты 5 инвесторының бірі екенін және онда нәпақасын тауып жүрген отандастарымызда баршылық екенін ескерсек, Кореядағы тыныштық біз үшін де өте маңызды. Рахмет, Маржан. Жалпы бұл апта мемлекеттік деңгейдегі дағдарыстарға толы болды. Сонау 1962 жылдан бері алғаш рет Франция үкіметі толық құрамда отставкаға кетті. Бұған дейін бұрынғы президенті Жак Шырактың 2 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылуы да, Николас Саркозидің президент сайлауына заңсыз ақша тартқан үшін айыпталуы да министрлер кабинетінің қызметіне кедергі бола алмады. Тіпті бүкіл елді шарпыған бірнеше айға созылған сары жилеттер наразылығы Париж маңындағы елді мекендердегі дүрбелең Эммануэль Макронның керісінше беделін арттыра түсті. Франциядағы саяси дағдарыс биылғы президенттің өзі жариялаған кезектен тыс парламент сайлауынан кейін басталды. Оған дейін парламентте азынаулық басымдыққа ие болып отырған Макронның жақтастары жеңіліп, Мари Ле Пен басқаратын әсіре ұлттық бірлестік партиясы жеңіске жетті. Содан бері қос билік тіресіп ақ келеді. Заң шығарушы ұлттық жиналыстың үкіметке сенімсіздік танытуына премьер-министр Мишель Барние ұсынған бюджет жобасы себеп болды. Бастаманы көтерген Ле Пеннің пікірінше, бюджет жобасында бар салмақ қарапайым жұмысшылар мен орташа ауқатты топтарға түседі де, бай бағландар сол қалпы қаржылық тұрақтылығын сақтап қалады. Қарапайым француздар қоятын бірақ сұрақ, ақша қайда кетіп жатыр? Себебі біз сияқты оларда парадоксты көріп отыр. Салықтар артты, алайда көрсетілетін мемлекеттік қызметтерде, әлеуметтік жеңілдіктерде мардымсыз. Бірінші кезекте бұған президент кінәлі. Ол осыған дейін болған жақсы дүниелердің бәрін барынша білдіруге тырысты. Бүгінде қалыптасып отырған жағдайға жаздағы кезектен тыс өткен сайлау себеп болды деген президент жаңа үкімет басшысының есімін алдағы бірнеше күнде атайтынын жеткізді. Бұл орынға бірнеше үміткер бар, бірақ олардың да ұлттық жиналыс мүшелерінің көңілінен шыға қоюы екі талай. Олар сіздер сайлаушылар туралы ойламайды. Олардың бар көздегені келесі президенттік сайлау. Әлем Еуропа алға жылжып барады. Бізге олардан қалыспай шешім қабылдай алатын үкімет қажет. Менің президенттік мерзімім 5 жыл. Оны соңына дейін атқарамын. Біз Франция үшін бірге жұмыс істеуіміз керек.
Жоспар бойынша президент пен жаңа премьер бірнеше жыл бұрын түгі қалмай өртеніп кеткеннен кейін қайта тұрғызылған Париждегі Нотр-Дам соборының ашылу салтанатына қатысу керек. Бұл шара бүгін ертең өтуі тиіс. Осы тұста Сирияда жағдай ушықты. Бейсенбіде оппозицияның қарулы топтары елдің ірі қалаларының бірі Хама маңындағы Сирия армиясының қорғанысын бұзып өтіп, шаһарды өз бақылауына алды. Бұл президент Башар Асад оған қолдау білдіріп отырған Ресей мен Иран үшін кезекті сәтсіздік болды. Себебі өткен аптада Алеппо қаласы көтерілісшілер қолына өткен еді. Бұл оппозицияның Хамаға кіргеннен кейінгі жасаған әрекеттерінің бірі. Олар қазіргі президенттің әкесі Хафиз Асадтың ескерткішін тұғырынан түсірді. Оларға жергілікті тұрғындар қолдау білдірді. Осылайша енді билік біздің қолымызда дегенді білдіргісі келгендей. Басым бөлігін Хаят Тахрир Аш-Шам тобының жақтастары құрайтын оппозициялық күштер Асад әскерінің тарапынан айтарлықтай қарсылық көрген жоқ. Дегенмен Сирия билігі оларға шабуыл кезінде лаңкестер жанкештілерді пайдаланды деген айып тақты. Дергезінде қашып үлгірмеген Асад сарбаздары тұтқынға түсті. Енді сиреп қалған армиясын толықтыру үшін президенттік тақты әкесінен мұра ретінде алып, меншігіне айналдырған Башар Асад күштеп мобилизация жасамақ. Оның қаншалықты көмек берері белгісіз. Бір анығы, көтерілісшілер келесі стратегиялық жағынан аса маңызды Хамадан 3 шақырым ғана жерде орналасқан Хомс қаласына жақындап қалды. Асад билігі оппозицияның осындай қарқынмен алға жылжуына АҚШ пен Израиль септесті деген пікірде. Жалпы Сирия тақырыбы еліміз үшін маңызды, жат елдегі соғысқа қаншама отандасымыз қатысты, жесірлер мен жетімдерді қайтару үшін арнайы шара да өткізілді. Бұған қоса қақтығыстарды тоқтату үшін Астана келісімдері жасалды. Енді осы келісімдердің болашағы қандай? Сириядағы ахуалдың шиеленісуіне кімдер мүдделі деген тақырыпқа ойыссақ. Осы аптада Түркия мен Ресей президенттері Сирия мәселесін телефон арқылы талқылады. Режеп Тайып Ердоған бұл қақтығыстан пайда табуға тырысқан террористік Күрдістан жұмысшы партиясымен күресуді жалғастыратын мәлімдеді. Путин шиеленісті тез арада тоқтатуға Мәскеуде күш салып жатыр дейді. Жалпы қос елдің басшылары екі жақты форматта да Астана процесі аясында да өзара әрекетті нығайтуға келісті. Бұл жағдай түркі елдерінде алаңдатып отыр, себебі Сирия бірнеше түркі елдерімен, соның ішінде Түркиямен жақын орналасқан. Содан болар, күні кеше Ердоған Біріккен ұлттар ұйымынан қақтығысты тоқтату үшін жедел шешім қабылдауды сұрады. Ол туралы әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева айтып береді. Мейрамгүл, қайырлы күн. Түрік президентінің сөзінен кейін көптің уайымы үдей түсті. Әсіресе жедел шешім дегені сұрақ тудырып отыр. Ол нені меңзеді? Әскери араласу ма, әлде келіссөздер жайы ма? Тағы қандай нұсқасы болуы мүмкін? Сәлеметсіз бе? Иә, қазір Реджеп Тайып Ердоғанның қақтығысты тоқтату үшін жанын салып жатқаны белгілі жағдай. Жалпы қашанда болсын, айдың күннің аманында қан төгілмесін, соғыс болмасын деп талай рет мінберден айтқан да осы Түркия президенті. Бірақ осы жолғы уайымы өзгелерден ерекше, өйткені жағдай одан әрі ушықса, тек өзі ел ғана емес, кез келген өзгерістер аймаққа айтарлықтай әсер етуі мүмкін екенін түсініп отыр. Ең нашар сценарийде босқындардың ағылуына, лаңкестік қауіп-қатердің артуына, экономикалық мәселелер мен жалпы тұрақсыздыққа әкелуі мүмкін. Кеше Катарда өткен Түркия, Ресей мен Иран арасындағы Астана форматындағы келіссөздер қандай нәтиже берді? Тараптар бұл бір шешімге келе алды ма? Кейбір ақпарат құралдары шиеленістің ушыққаны Түркияның өзіне тиімді деп жазып жатыр. Иә, ондай да ақпарат бар. Бұл туралы жалпы Дохадағы келіссөздер түркі әлеміндегі жаңалықтарды бірер секундтан соң айтып беремін. Жақсы, тыңдайық. Сөз кезегі өзіңде. Мың шақырымға созылған Сирия мен Түркия құрлық шекарасының басым бөлігі бірнеше жылдан бері түрік әскерилерінің бақылауында. Сирияда санитарлық аймақ құру жоспары 1950 жылдардың аяғында пайда болды. Сол кезде Түркия Сирияның солтүстік аудандарына басып кіруге тырысқан, бірақ мақсаттары жүзеге аспады. Блумберг жағдайдың Реджеп Тайып Ердоғанның шекарада күрд жауынгерлерін ығыстырып, сириялық араб әскерлерін қатыстырмай мерзімсіз қауіпсіздік
аймағын құру жоспарын жариялаған соң ұшыққан жазды. Қазір мәселені халықаралық сарапшыларда қызу талқылауда. Олардың пікірінше қақтығыстарға Түркия жол берген, бірақ Сирияның басқа одақтасы Ресейдің бұл қақтығыстағы ықпалы да бар дейді. Это безусловно элемент давления со стороны Турции. Бұл сөзсіз Түркия тарапынан болып жатқан қысым. Бұл жағдайға НАТО да әсер етіп жатыр. Түркия бұл ұйымның мүшесі екенін ескерткім келеді. Содырлардың осы аймақтағы шабуылына Түркия жол берген деп айтуға негіз бар. Ал әуелі бұл шабуыл алдын ала жоспарланған болуы мүмкін. Бұдан былай НАТО мен Ресейдің арасындағы көп жылдан бері жалғасып келе жатқан келіспеушіліктердің кесірінен Украинадағы қақтығыс, мына Сириядағы соғыс бірге талқыланады деген ойдамын. Ресейлік бұқаралық ақпарат құралдары да бұл мәселеге түрлі баға беруде. Мысалы, Фонск.ру басылымы Анкараның Сириядағы жағдайдың шиеленісуіне тікелей қатысы және оның радикалды топтарға тікелей қолдау көрсеткені туралы дәлелдер жеткілікті деп жазған. Олардың ақпаратына сай Алеппо, оңтүстік Идлиб және Хаманың солтүстігінде басып алынған аймақтарда түрік тулары мен түрік ұлтшылдық плакаттары ілінген. Неміс Дер Шпигель басылымы қазіргі операция 6 ай дайындалған жазды. Ал Асад елден түрік әскерлерін шығаруды талап еткен соң Анкара содырларға Сирияны басып алуға көмектесті деп жазды. Әзірге қақтығыс қалай реттелетіні белгісіз, бірақ Башар Асадқа Тегеран, Йордания қолдау білдірді. Сирия президенті өз кезегінде Путинмен тығыз қарым-қатынаста, соған қарағанда Ресей Асадқа көмегін аямайтын сияқты. Сарапшыларда осындай пікірде тыңдайық. When it comes from the Russian... Менің ойымша Ресей көмектесуге тырысып бағады, бірақ қаншалықты деңгейде. Оның үстіне белсенді бола ала ма деген сұрақ туындайды. Себебі дәл қазір Кремль Украинаға, оған қоса Грузияны басты назарда ұстап отыр. Дер Шпигель сондай-ақ қазанның басында оппозициялық күштер Түркияға басып алу жоспарын ұсынған, бірақ Анкара оны қабылдамады деп хабарлады. Аймақтағы онсыз да күрделі ахуалды ушықтырғысы келмеді. Кейбір басылымдар қақтығыстары Реджеп Тайып Ердоған мен Владимир Путиннің қарым-қатынасына сызат түсіру мүмкін деп жазып жатыр. Қалай болғанда да соңғы рет телефон арқылы сөйлескен екі президент елдердің экономикасын назарға ала отырып, ынтымақтастықты одан әрі нығайтуды да тілге тиек етті. Әзербайжан Еуропаға газ тасымалдауды 20 миллиард текше метрге дейін ұлғайтуды көздеп отыр. Бұл мақсаттар 18 миллиард доллар инвестицияны қажет етеді. Егер көгілдір отынды жеткізу үшін құбырдың кеңейтілуі келісілсе, Әзербайжан Еуропалық қайта құру мен Еуропалық инвестициялық банкілерінен қаржылай көмек ала алады. Биылғы қаңтар-қыркүйек айларында Әзербайжан Еуропаға 9,4 миллиард текше метр табиғи газ экспорттады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 0,8 миллиард текше метрге, немесе 9,3% артық. Әзербайжаннан жөнелтілген көгілдір отынның жалпы көлемі 18,4 миллиард текше метрді құрады. Бұл өткен жылдың 9 айымен салыстырғанда 4,2% артық. Жалпы Әзербайжан 2027 жылға дейін табиғи газ экспортын екі есеге арттырала ма? Бұл сұрақ енді біраз елдерді әбігерге салып отыр. Өйткені бауырлас ел онсызда еуропалық 8 елді отынмен қамтамасыз етсе, 1 желтоқсаннан бастап Баку газды Словакияға да жөнелтілетін болған. Ал биыл сәуір айында ғана Венгрияда Әзербайжаннан 25 миллион текше метр көлемінде газ сатып алған еді. Сондықтан газ қоры азайған Еуропа осы қыстан аман шыққанын тілеп отыр. Еуропа 1 қазанда ресми жылыту маусымы басталғаннан бері Еуроодақ және Ұлыбритания қоймаларындағы газ деңгейі 83 тонна ватт сағатына төмендеді. Еуропалық одақтағы газды тұтыну тым жоғары, себебі күн панельдері ауа райының жағдайларына байланысты ең аз өндірісте және жел желіні қуаттандыру үшін жеткілікті түрде тұрақты соқпайды. Мәселен, Германия газды көп мөлшерде, ал көмірді одан да көп пайдаланады.
Өзбекстан мен МАГАТЭ бейбіт атым энергетикасына қатысты ынтымақтастықты одан әрі дамытуға дайын. Тараптар жаңа жол картасын әзірлеуге кірісті. Жақында Өзбекстанға атым энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің бас директоры Рафаэль Гросси келді. Енді осы келісімнің аясында ядролық энергетика, ауыл шаруашылық экология мен денсаулық сақтау салаларына бағытталған жұмыстарды атқармақ. Жалпы Өзбекстан МАГАТЭ мүшесі болып 1994 жылы қабылданған 30 жыл ішінде 40-тан астам жобалар пайда болды. Студия мендегі ақпарат бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде. Бейбіт атым тақырыбы біз үшінде өзекті. Өзбектер қайда, қандай реакторлар тұрғызатын айқындап қойса, бізді орны белгілі болғанымен кім салады, станция қандай болады, ол жаға әзірге беймәлім. Рахмет, Мейрамгүл, жалғастырамыз. Ендігі кезек Қытай жаңалықтарында шығыстағы көршінің тынысы келесі топтамада. Қытай Еуропа бағытындағы 100 000-шы жүк пойызы Қытайдың Чунцин қаласынан Германияның Дуйсбург қаласына жетті. Соның құрметіне орай сол жерде мерекелі салтанатты рәсім өтті. Жиында порттың бас директоры Маркус Банген екелдің ынтымақтастығы жаңа жобаларда порт құрылысын және қойма қызметтерін дамытуға мүмкіндік беретін жоғары деңгейде екенін айтты. Ол екі мемлекеттің әлеуетін толық ашу үшін Германия мен Қытай арасындағы байланыстарды одан әрі тереңдетуге үміт білдірді. Жүк пойызы Қытай мен Еуропаны, оның ішінде Германияның батысындағы ірі Дуйсбург қаласын байланыстырады. Бұл дегеніміз біз Қытайдағы негізгі өндірістік базаларымызбен тығыз байланыстамыз және болашақта бұл бізге дамуға көбірек мүмкіндіктер береді деп сенеміз. Естеріңізге сала кетейін, Чунциннен Дуйсбургке дейінгі алғашқы жүк пойызы 2011 жылдың наурыз айында жолға шыққан. Яғни 13,5 жыл ішінде 100 000 пойыз белгісін еңсере алды. Бүгінгі таңда Германияның Дуйсбург қаласы батыс Еуропадағы Қытай Еуропа бағытындағы жүк тасымалының жалпы көлемі мен құны бойынша ірі маршруттар желісі, ең көп жөнелтілімдер саны және ең үлкен құрлық порты бар үлкен еуропалық хабқа айналды. Осы жылдың 3-90-ында Қытай Еуропа бағыты бойынша 14689 жүк пойызы жөнелтілді. Олардың 4-тен 1-нен астамы Шэньси провинциясындағы Сиань қаласынан жолға шыққан. Мысалы, мына пойызда қазір алыс сапарға аттанайын деп тұр. Онда әр түрлі тауарлар тиелген. Жыл басынан бері, яғни алғашқы 3-90-да осы жерден 4000-нан астам рейс жөнелтілді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 33,4%-ға көп. Бүгінде Сиань халықаралық хабының аумағында әр 100 минут сайын Қытай Еуропа бағытындағы бір жүк пойызы жөнелтіледі немесе келіп тұрады. Қытай Еуропа бағытындағы жүк тасымалының көлемі жыл сайын артып келеді. Біз бас кезінде бірнеше күнде бір рейс жіберетінбіз. Қазір олардың саны тәулігіне 15-ке дейін жетті. Техникалық қызметшілер саны да басында 6 адам болған. Қазір 62 қызметкеріміз бар. Соңғы бірнеше жылда Сиань халықаралық хабының өткізу қабілеттілігінің орташа жылдық өсу қарқыны 30%-ға жетті. Ал алдыңғы кранға жүктерді өлшеу жабдығы орнатылды. Бұл контейнерлерді өлшеуге және оларды ауыстырып тиеуге де мүмкіндік береді. Осы жылдан бастап біз станциядағы жұмыс процестерін оңтайландырдық. Бұл жұмысты тездетуге және логистикалық шығындарды азайтуға көмектесті. Ал контейнерлік кемелерді күту уақыты 30%-ға қысқарды. Қытай Еуропа пойыздарының тиімді және өздіксіз жұмыс істеуіне әр кезеңдегі операторлар сенімді кепілдік береді. Мінсіз реттелген жұмыстың дәлелі ретінде күн сайын өсіп келе жатқан клиенттерді де айтса болады. Бүгінгі таңда Сиань қаласынан шығатын Қытай Еуропа пойыздары Азия мен Еуропадағы негізгі тасымалды қамтамасыз ететін 18 халықаралық бағыт бойынша тұрақты жұмыс істейді. Биыл Қытай-Лаос темір жолы қолданысқа берілгеніне тура 3 жыл болады. Бүгінде трансшекаралық желі Қытай Халық Республикасының оңтүстік-батысындағы Куньмин қаласын Лаос астанасы Вьентяньмен байланыстыратын маңызды бағытқа айналды. Мысалы, Юньяньның оңтүстік-батыс провинциясында орналасқан Юйси қаласының көкөністері Асиян елдерінде үлкен сұранысқа ие. Олардың көпшілігі Қытай-Лаос темір жолымен тасымалданады. Биылғы жылдың өзінде Қытай-Лаос теміржолы арқылы Қытайға 150 мың тоннаға жуық тропикалық жеміс әкелінді. Сондай-ақ 80 мың тоннадан астам жемістер мен көкөністер экспортталды. Қытай теміржолы өкілдерінің айтуынша, 3 жылда барлығы 47 миллион тоннадан астам жүк тасымалданған. Олардың 4-тен 1 бөлігі трансшекаралық тасымалға тиесілі.
Сонымен қатар 60 мыңнан астам жолаушылар пойызы іске қосылып, 42 миллионға жуық рейс жасалды. Қытай бір қатар елдер үшін визасыз режимді енгізгендіктен бүгінде аталған теміржол арқылы халықаралық саяхатшылар да көбірек жүре бастады. Франция азаматы ретінде мен Қытайда 15 күн визасыз жүре аламын. Бұл менің Қытайға кіруімді әрі сапарымды жеңілдете түсті. Өте ыңғайлы. Қытайды аралау өте оңай. Әсіресе жоғары жылдамдықты теміржол желісі өте керемет. Ал осы аймақтағы Мухан Бөтен экономикалық ынтымақтастық аймағында индустриалды парктің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Бұл жоба Қытай мен Лаос арасындағы экономикалық ынтымақтастықты тереңдетуге және аймақтық байланыстарды нығайтуға бағытталған. Айта кетейін, Куньмин-Винтян теміржолы болса, Қытайдың, Лаостың және басқа да көптеген елдердің ортақ болашағын қалыптастыратын бір белдеу бір жол бастамасының маңызды жобасы саналады. Қытай астанасында Хайнань еркін сауда портының жаһандық тұсаукесері өтті. Іс-шараны Қытай Халық Республикасы Сыртқы істер министрлігі ұйымдастырды. Ал жиынның тақырыбы Қытай модернизациясының жергілікті тәжірибесі. Хайнань еркін сауда порты. Жаңа дәуір, жаңа миссия, жаңа мүмкіндіктер деп аталды. Тұсаукесерге 160 елден 500-ден астам адам қатысты. Олардың қатарында дипломаттар мен шенеуніктер, халықаралық ұйымдар, кәсіпорындар мен сауда қауымдастықтарының өкілдері бар. Қытайдың сыртқы істер министрі Ван И жиналғандар алдында сөз сөйлеп, Хайнаньда еркін сауда портын салуды Қытай төрағасының жеке бастамасы екенін, жаңа дәуірдегі реформалар мен ашықтық саясат аясындағы маңызды стратегиялық шешімі деп атады. Ван Идің айтуынша, аталған жоба қарқынды дамып келеді. Оған аймақтық және халықаралық инвесторлар үлкен қызығушылық танытуда. Хайнаньдағы еркін сауда портының құрылысы сәтті болып жатыр. Оған түрлі деңгейдегі бизнес өкілдері қызығушылық танытып, инвестиция салғысы келеді. Бұл үлкен жетістік. Хайнаньның еркін сауда порты Қытайдың реформалары мен ашықтықты тереңдетуге сондай-ақ жоғары сапалы дамуға деген адалдығының маңызды көрінісі. Біздің ортақ көзқарасымыз жаңа саяси бастамалар мен инновациялар арқылы ашық және байланысты сауданы ілгерілету. Біз Хайнаньды туризм және жақсы теңіз өнімдерін шығаратын аралы ретінде білеміз, бірақ біз оның одан да көп нәрсені ұсына алатынын байқадық. Қытайдың халық банкінің ақша несие саясаты 2025 жылы ұлттық экономиканы қолдау шараларын жалғастыра бермек. Бұл туралы банк басшысы Пан Гуншен Бейжіңдегі қаржы форумында мәлімдеді. Реттеуші нарықта жеткілікті өтімділікті сақтауға және кәсіпорындар мен халық үшін қаржыландыру құнын төмендетуге назар аударуға ниетті. Сонымен қатар Қытайдың халық банкі жылжымайтын мүлік нарығы мен капитал нарығының тұрақты дамуына ықпал ету үшін құрылымдық құралдарды пайдалануды жоспарлап отыр. Сондай-ақ онда әртүрлі деңгейде ақша массасының мониторингі күшейтіледі. Қытайдың қысқы спорт нарығы әлемдегі ең үлкен нарық болуы мүмкін. Қытай Халық Республикасының мемлекеттік кеңесі 2030 жылға қарай қар мен мұз экономикасы деп аталатын нарыққа 208 миллиард доллар бөлетінін мәлімдеді. Бұл елдегі қысқы спортты дамытып қана қоймай, оған шетелден туристерді тартуға және осы саланы дамытуға үлкен септігін тигізбек. Қазірдің өзінде қысқы спортқа қызығатындар қатары жыл санап артып келеді. Шамамен 10 жыл бұрын мен Бейжің қаласының маңында алғаш рет тау шаңғысымен сырғанап көрдім. Содан бері жыл сайын үздіксіз сырғанауға тырысам. Мен туған қалам Қытайдың оңтүстік батысында орналасқан. Онда ауа райы жылы, қыста қар сирек жауады. Тау шаңғысы орталығының менеджері Джан Дуйсуй де бұл бизнеске шамамен 10 жыл бұрын келген. Ол қар мен мұз деп аталатын салада айтарлықтай өзгерістерге куә болды. Бұрын біздің тау шаңғысы курорттары тек спорттық бағыттарға арналған болатын. Бірақ соңғы уақытта адамдар мұнда тек спорт үшін емес, отбасылық демалыс пен таза ауамен тыныстау үшін де келетін болды. Өткен маусымда Бейжіңнен 3 сағаттық жерде орналасқан бұл курортқа келушілер саны 70%-ға өсті. Сарапшылардың пікірінше, сұраныстың өсуі 2022 жылғы қысқы олимпиада ойындарынан қалған керемет инфрақұрылым әсер еткен. Сонымен қатар қысқы спорт түрлері мен балалар спорт мектептеріне мемлекеттік қолдау да артып келеді. Бейжіңде Өзбекстанның Қытайдағы туризм жылы салтанатты түрде ашылып, оның аясында Қытай-Өзбекстан туристік инвестициялық форумы ұйымдастырылды. Онда Қытай Халық Республикасы мен Өзбекстанның түрлі салаларының өкілдері, туроператорлар, өндірістік салалар мен қаржы мекемелерінің өкілдері, министрліктер мен ведомстволардың қызметкерлері,
медиа тұлғалар мен танымал блогерлер кездесті. Ынтымақтастықтың жаңа бағыттарын зерттеуге мүмкіндік берген өзбек компанияларының тұсаукесерлері де өтті. Ашылу салтанатында қонақтарға түрлі туристік және инвестициялық бағыттар ұсынылды. Бізде Ұлы Жібек жолымен байланысты туристік маршруттарды бірлесіп дамыту үшін үлкен әлеует бар. Бұл қытайлық туристерді қызықтыратыны сөзсіз. Сонымен қатар, Өзбекстан медициналық және сауықтыру туризмі саласында да жоғары сапалы қызметтерді ұсына алады. Өзбекстан ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрлермен, жарқын сәулетімен және ерекше мәдениетімен танымал. Қытайда туристік әлеуетті ашуға көмектесетін тәжірибе мен технологиялар бар. Бізге көптеген туристер келеді, бірақ туристік нысандар өте аз. 5 жұлдызды немесе 4 жұлдызды қонақ үйлер аз. Сол үшін туризм индустриясында инфрақұрылымды дамыту үшін қытайлық инвесторларды көбірек тартқымыз келеді. Ресми деректерге сенсек, 2024 жылдың қаңтарынан қазанына дейін Өзбекстанға 6,5 миллионға жуық шетелдік туристер саяхаттап барған. Қазір бұл ел жыл сайын миллиондаған қытайлық саяхатшыларды тартуды мақсат етіп отыр. Бейжіңде 2024 жылғы дүниежүзілік дәстүрлі медицина конференциясы аяқталды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен Қытайдың ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы ұйымдастырған екі күндік іс-шара дәстүрлі медицина білімін бүкіл әлемге тарату үшін мұралар мен инновацияларды зерттеуге арналды. Мамандар үшін бұл конференция ынтымақтастық пен тәжірибе алмасудың жаһандық платформасы саналады. Биыл оған әлемнің 85 елі мен аймақтарынан денсаулық сақтау саласының өкілдері, халықаралық сарапшылар мен медициналық мекемелердің мамандары қатысты. Қытайдың жаңа жылы ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізіміне қосылды. Мұндай шешім ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұраны қорғау жөніндегі үкіметаралық комитетінің отырысында қабылданды. Парагвайда өткен кездесуде ай күнтізбесі бойынша Қытайдың жаңа жылын тойлаудың терең тарихы бар және бірегей дәстүрлермен, нанымдармен және әртүрлі атрибуттармен ерекшелетіні баса айтылды. Мереке елдегі біртұтас мәдени бірегейлікті құра отырып, отбасылар мен бүкіл Қытай қоғамын біріктіреді. Қазірдің өзінде ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізімінде Қытайдың 44 нысаны енгізілген. Бұл көрсеткіш бойынша Қытай әлемде бірінші орында тұр. Біз материалдық емес мәдени мұраны қорғау туралы конвенцияны орындауды жалғастырамыз және Қытай мәдениетін әлемде насихаттау үшін елдің көрнекті дәстүрлі мәдениетін баяндайтын, Қытай рухы мен Қытай даналығын бейнелейтін қытайлық ерекшеліктерге ие нысандарды қолдау деңгейін арттырамыз. Құрметті көрермен, аптаны осылай қорытындыладық. Назарларыңызға рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.